жақта даудан дауға ілігіп, ел аузынан түспей жүрген Төреғалиға не болды? Тойдан әбден тойып тойынған адамдар ғой. Халқына деген кішкене кішпейілділік болу керек. Бір адамның жүйкесі жаңа миы ондай нәрсені көтер алатын болады, көтер алмайтын болады. Алматыда Айхай 25 деп 5 күн қатарынан концерт берген әншінің кешінен көк тиын таппадым деген Жан Мұқанов Төреғали туралы не дейді? Бұл сахнаға алғаш қадам басқан кездегі Төреғали аңқылда, көңілді, үлкеннің алдын кесіп өтпейтін сыпайы. Өнер жолын ақындықтан бастап, әншілікке бет бұрған Төреғалидің жетістігі жетерлік. Бүгінде ең танымал хит жұлдыздардың бірі, бір ғана алуаны мен музыкалық чарттардың көшбасшысы атанды. Концерттерге шықты, халық талай тойына шақырды. Тіпті жазған әндерінің кез келгені хит болғаны соншалықты, бір жылдың ішінде атақты Қайрат Нұртастың өзін басып озды. Жүрегімнің жартысын көрген жоқпын менен. Ал мынау жұлдыз Төреғали журналистермен жанжалдасып жүрген сәті. Отырсаң, опақтырсаң, сопақтың болу керек қой. Иә, әншінің аты қалай тез танылса, дауысы да сонда өктем бола түсті. Нұргизет деген шығар жіберді, Нұргизет қақты. Желкесін қиын. Төреғалидің атағы маңындағы адамдарға да жел бітірген сияқты. Мәселен, мынау Талғат Жорабаевпен болған әңгіменің жазбасы. Халықтан үлкен емессің. Жыл басталмай жатып ақ әншінің төңірегіндегі осындай шулар әлі де толастар емес. Дау Павлодар қаласында өткен жекер кешінен шыққан концертте 70 жастағы ақсақал әншіге суретке түсе бермей, әніңді айт деп талап қойғаны сол-ақ екен, ақсақалды концерттен шығуын талап етеді. Рас, артынан екі-үшті етіп кешірімде сұрады, бірақ елдің көкейінде дық қалды. Ал Төреғали өзінің ешкімге бой бермейді мінезі барын жақсы білет. Бұл мінезі әншінің екі қызына да жұққан көрінеді. Онысын өзі де мойындайды. Өзі толқын көмекшілері бар. Бір емес екі қызға үш адам қарайды қазір үйде. Олардың мінездерін, мен мінезім өткен сияқты сол кішкентай қыздарыма ешкімге бой бермейді. Қош делік бұл бұлма. Төреғали тойын жасап, 5 күндік концертін күн-түн ұйықтамай ұйымдастырған Жан Мұқанов есімді музыкалық продюсерінде оңдырмаған сыңайлы. Жанның айтуынша, ол кештен көк тиын таппапты. 5 күндік концерттің 15 мың билетін сатуымыз керек еді. Амалыне 3500-4000-дай ғана өтті. Шығынға батқанын ұқтым. Төреғалиден алдағы уақытта кеткен ақшаны қайтару үшін 10-15 тапсырыс алуын сұрадым. Бірақ ол, жоқ, ол сенің проблемаң Жан. Мен концерттен кейін оны өтемейін. Билет сатылмаса нашар жұмыс істегенсің. Дұрыс жарнама жасамағансың. Менің оған қатысым жоқ деп жауап берді. Бұл сөзден кейін екі жыл қасында жүріп бірге жұмыс істеген музыкалық продюсері Жанның төбе шашы тік тұрған. Алайда продюсер жұмыс бастап қойған соң қолын бір сілтеп тастап кете алмапты. Бұл мәселеге қатысты әншінің өзіне де, әкесіне де хабарластық, алайда мардымды жауап ала алмадық. Ешқандай сұхбат бере алмаймын. Рұқсат сұрап, бастықтарынан рұқсат сұрап, бізден рұқсат сұрап, сосын сұхбат алу керексіңдер. Жан тіпті Төреғали Республика сарайында дүркіретіп атап өткен Айхай 25 деген концертін жоспарлаған уақытта бастамаған жеткізді. Шоуын бақандай 40 минут кешіктірген. Бұл оқиға Республика сарайының әкімшілігіне де мүлдем ұнамапты. Тек бұл ғана емес, басқа да себептер бар көрінеді. Гримеркадағы нені сындырып кетті пианиноны. Оны бізге айтпай, көрсетпей кетті. Өткені біз пианиноны ашқан жоқ. Сұрадық айттық. Осылай жауап бересіз ба, сол клавишіні енді кім істейді деп. Әне атыстық ба, әлі ешкім жауап берген жоқ сол үшін. Дегенмен әншінің досы Жігер Ауытбаев Төреғалидің соңғы уақытта гастрольдік сапардан шаршағанын, тіпті жүйкесінің сыр беріп жүргенін де жасырмайды. Бәлкім сол ауырлықты өзі ауырып жатқанын соны көтере алмай, мүмкін жүйкесі сыр беріп айтып қойған шығар мүмкін. Қандай жағдай болмасын, жұрт сүйікті әншісі Төреғалидан үнемі жағымды жаңалықтар күтеді.